Оралда бір күнде 276 шаңырақ баспаналы болды. Екі бірде 9 қабатты үйдің құрылысы нұрлы жер бағдарламасы бойынша жүргізілген. Тұрғындарға құтты болсын айта келген облыс басшысы Алтай Көлгінов те мемлекеттің ұсынып отырған мүмкіндіктерін тілге тиек етті. Елбасымыз биылғы жолдауында ерекше назарды осы тұрғын үй құрылысына тағы да аударды. Сондықтан осының бәрін біз уақытылы орындайтын боламыз. Жоспар дайын, соған жұмыстанамыз. Пәтер кілтіне ие болғандар қатарында Ұлы Отан соғысының мүгедектері мен қатысушыларына теңестірілген адамдар, ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар, бірінші және екінші топ мүгедектері мен көпбалалы отбасылар да бар. Жүздері балбұл жанған олардың әрбірінің де қуанышында шек жоқ. Около 17 лет. Бұл пәтерді 17 жыл бойы күттік. Өте қуаныштымыз. Барлық пәтер иелерінің де отбасыларына бақыт пен шаттық тілейміз. 2017 жылы нұрлы жер бағдарламасы аясында облысымызда 1500 пәтер пайдалануға берілсе, биыл 16 көпқабатты үйді салу жоспарлануда. Қуанар Мұсағалиев, Амир Болат Жагиппаров, Александр Грабаров, ТДК Хрейка, Тернасы.